Осындай жұмсақ мясной пирог дайындаймыз. Ең алдымен каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Жылы сүтке суымызды құйып, 1 шай қасық тұзымызды салып, 1 қасық қантымызды салып, 1 қасық ашытқымызды салып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін 1 жұмыртқаны саламыз да, сұйық май 1 қасық құйып, жақсылап араластырып, үстіне ұн салып, қолға жабыспайтындай қамыр еритін боламыз. Жақсылап елеп аламыз да, бетін мешокпен жауып, 1-1,5 сағатқа қойып қоямыз. Бізге 2 картошка 1 жуа керек болады. Осыларды 4 пішті қылып тураймыз да, 300-400 грамм фаршқа саламыз. Жуамызды, картошкамызды, одан кейін тұз, бұрышымызды араластырып, осы фаршымызға салатын боламыз. Картошкаларды де кубиктеп тураймыз. Татымына қарай тұз, бұрышымызды салып, жақсылап тұрып араластырамыз. Міне қамырым дайын болды. Көтеріліп, осыны 2 бөлікке бөлем, біреу үлкендеу, біреуін кішкентайлау етіп. Сосын осыны дөңгелек етіп жаямыз. Примерно осындай қылып, оны табамызға саламыз да, противенге. Сосын үстіне жаңағы начинкамызды саламыз, фаршымызды. Соның үстіне кішкентай қамырымызды осылай қоямыз да, жан-жағын біріктіріп шығамыз. Осы видеодағыдай етіп біріктіреміз. 2 қолыңызбен ұстайсыздар, біріктіресіздер осылай. Сосын үстіне ортасында ашып қоямыз, өйткені ауа кіру үшін. Ортасы жақсы пісу үшін ортасын тесеміз. Дөңгелек етіп, үстіне жұмыртқаның сарысын кунжут сеуіп, духовкаға жібереміз. Беті қызарғаннан кейін міне пісті. Осындай жұмсақ мясной пирог шығады. 5 шайға кешке жасасаңыздар болады. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, комментарий, лайк басуды ұмытпаңыз.